Мамлекет полициясының тахминлары көрі, Германияның Гессен федерал ерлер молия вазыры Томас Шефер коронавирус пандемиясы білен боғылық вазиетті, одамларге қандай ордан берішіні білмегенлігі сабап, өз жоныге қаст қылген болшы мүмкін. Сиосатчының жасады 28 март күні құтқару қызмет қодымлары томоныдан Хохайм намайны шақырдагі темір йоллардан топылген. Хукукны мұхафаза қылыш орғылары Шеферның өз жоныге қаст қылгеніні тахмин қылышмақта. 54 яшта болген молия вазыры вирустан қаттық ташвишленген еді.